Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры әлеуметтік бағдарламалардың көлемін ұлғайтатын болды. Бұл туралы мемлекет басшысының қойған тапсырмаларын орындауға арналған жиында Ахметжан Есімов мәлім етті. Самұрық-Қазына денсаулық сақтау, салауатты өмір салты, медицина, білім беру, жалақы және қайырымдылық бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды жалғастырады. 2019 жылы қордың компаниялар тобында ең төменгі жалақының деңгейін 42500 теңгеге дейін ұлғайту жоспарланып отыр. Жастарды қолдауға бағытталған шараларды назардан тыс қалмақ емес. Жиын барысында қор төрағасы жұмыстардың нақты жоспарын әзірлеп, жүзеге асуын қатаң бақылауда ұстауларын тапсырды. Өткен жыл қор үшін табысты болды. Кірістерді 32%-ға ұлғайттық. Мемлекет бюджетіне 1 триллион теңге көлемінде қаржы құйдық. Осылайша біз әлеуметтік бағдарламаларды жалғастырып қана қоймай, оларды кеңейте түсуге мүмкіндік алдық. Елбасы да бізге осындай тапсырма жүктеп отыр.